Саламатсыздар ма? Бүгінгі тақырыбымыз блоктар қызметімен танысу, дыбыс блогының командалары. Осы сабақта қол жеткізілетін оқу мақсаттары: программалау, ойын алаңында жоба құру, сақтау және ашу. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз дыбыс блогы, яғни дыбыс блогы дыбысқа қатысты командаларды орындайды. Дыбыс блогының түсі ал қызыл түс. Командалар қызметтері. Бұл блокта орналасқан командалар дыбысқа байланысты іс-әрекеттерді орындайды. Дыбысты аяқталғанша ойнау командасы. Бұл команда таңдалған дыбыс аяқталғаннан кейін келесі іс-әрекет орындалады. Келесі команда дыбысты баста командасы. Бұл команда таңдалғанда таңдалған дыбыс келесі іс-әрекетпен бірге орындалады. Дыбыс блогының келесі командасы дыбыстардың барлығын тоқтатыңыз. Дыбыстармен жұмыс жасау кезінде дыбыстарды тоқтату қажеттілігі туындайды. Осы уақытта дыбыстардың барлығын тоқтатыңыз командасын пайдаланамыз. Лақтыру әдісін 10-ға өзгерт. Бұл команда бізге дыбысқа түрлі эффектілер беруге көмектеседі. Келесі команда бізге жаңағы берілген эффектілерді жоюға көмектеседі. Дыбыс эффектілерін жою командасы. Scratch бағдарламалау ортасында спрайтқа дыбыс қосу. Спрайтқа дыбыс қосу үшін дыбыстар жапсырмасынан дыбыс қосу батырмасын таңдаймыз. Кітапханадан қажетті дыбысты таңдаймыз. Біз спрайтқа дайын дыбысты қосудан басқа дыбысты өзіміз жаза аламыз. Спрайтқа дыбыс жазу үшін дыбыс жапсырмасынан дыбыс жазу батырмасын таңдаймыз. Жазу батырмасын басып, қажетті дыбысты жазамыз. Болған соң жазуды тоқтату батырмасын басамыз. Енді осы айтылғандардың барлығын практика жүзінде көрейік. Жобамызды оқиғалар блогынан бастаймыз. Мысыққа қатысты командаларды жазайық. Бос орын пернесін басқан кезде мысық мияулайды. Ол үшін пробел пернесі басылғанда, онан соң дыбыс блогының ішінен мияу дыбысын баста командасын тіркейміз. Онан соң мысықты 10 қадам алға жүргізіп, түсін өзгертейік. Келбет блогынан түсін өзгерту. Түс әсерін 25-ке өзгерту командасын таңдаймыз. Онан соң 2 секундқа ойлану командасын берейік. Осы айтылғандарды нәтижесін көрейік. Бос орын пернесін басамыз. Дыбысқа байланысты командалар дыбыстар жапсырмасында орналасқан. Спрайтқа дыбыс қосу үшін дыбыс таңдау батырмасын таңдаймыз. Егер алдын ала компьютерде жазылған дыбыстар болатын болса, дыбысты жүктеу командасын. Тосын сүй командасы бізге кездейсоқ дыбыстарды тыңдауға мүмкіндік береді. Жазу командасы ол өзіміз қолдан дыбыс жазуға мүмкіндік береді. Ал үлкейткіш батырмасы кітапханадағы бар дыбыстарды пайдалануға мүмкіндік береді. Үлкейткіш батырмасын таңдап көрейік. Бұл команда орындалған соң
бізге дайын дыбыстарды көруге мүмкіндік береді. Мұнда дыбыстар топтарға бөлініп қойылған. Мысалға, жануарлар тобы, эффектілер, түйіндер, нота және тағы басқа. Жануарлар дыбысынан мысыққа сәл басқаша дауысты берейік. Екінші мысықтың дауысын аламыз. Екінші дауысты таңдау үшін екінші дыбысты ағымдық етеміз. Енді кодтар терезесіне қайта оралайық. Жаңағы жазған скриптімізге барып, дыбысқа байланысты команданың ішінен екінші мяу 2 командасының пайда болғанын көрдік. Бос орын пернесін басып, мысықтың дауысын өзгертіп көрейік. Бақылау сұрақтары. Дыбыс блогының түсі қандай? Жобаға өз даусыңмен дыбыс жазуға болады ма? Дыбысты өңдеу үшін қандай батырманы қолданамыз? Назарларыңызға рахмет.